Мераба сайгылы сверджилер, ахшам шерифлерніз хайырлы олсын. Эр заман олған кебі бұл вақытда нетиже информацион талит программасы сізлер кече атқан афтанын ен мұйынви актуал вақалар ле таныш әдмеге азыр. Студияда Левес Едбелі Алауа. Ве Абдулла Джосман чалышамыз. Кече атқан афта Қырымға Руси Федерациясын президенті Владимир Путиннің келгені белгіленді. Бір хач күн Қырымда бұлынып, девлетіміздің башы бір сыра топлашу ве көрішовлеріні өткерді. Хусусан бірінші күні Владимир Путин Русия Девлет Шурасы президиумның топлашуыны кешірді. Здесь, в Крыму, за последний год увеличена мощность Керченской паромной переправы. Аэропорт Симферополя начал принимать авиалайнеры из 50 городов России. Причем не только в дневное, но и в ночное время. У нас, как вы знаете, существуют хорошие планы реконструкции аэропорта Симферополя. Уверен, что это будет сделано. Доступность объектов культурно-исторического наследия для людей. Вот в том месте, где мы с вами находимся, считаю, что это особенно важно и особенно интересно для людей. Повторю, очень важно учитывать все эти вопросы, чтобы отдыхать в России было комфортно, интересно и выгодно. А туристическая отрасль приносила бы ощутимые бюджетные доходы и стимулировала создание новых рабочих мест. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, ну, прежде всего хочу вас поблагодарить за решение провести Президиум Государственного Совета в Республике Крым. Обсуждение вопроса развития туризма в Российской Федерации здесь у нас в Крыму, в популярном туристском регионе России, в разгар курортного сезона, на мой взгляд, это такая уже обоснованная необходимость. Целью подготовки заседания Президиума Государственного Совета Российской Федерации была создана рабочая группа, в которую вошли представители государственной власти, общественных организаций, бизнеса и научных кругов. Я хотел бы отдельно поблагодарить всех членов рабочей группы за инициативу и за предложения, внесенные в материалы заседания. Я хочу поблагодарить Сергея Валерьевича Аксенова, всех коллег, которые готовили сегодняшнее мероприятие. Уверен, что и место выбрано правильно, и время выбрано правильно. Ну и вопрос очень важный, имея в виду огромный потенциал внутреннего туризма, въездного туризма, который нами сегодня используется, конечно, не так эффективно, как нужно было бы это сделать. Надеюсь, что те решения, которые будут приняты, как раз и будут способствовать выполнению как раз этой задачи. Спасибо вам всем большое. Сонра эсе Руси Федерациясының президенті Владимир Путин милли джимат бірлешмелерінің векілері ле көрішті. Топлашуда Қырым мұсылманларының муфтисы Аджей Мирали Абылаев, вице-спикер Ремзи Ильясы ве Руси президентінің Қырымдаки дайыми тепсілдішінің мәслихатшысы Эскендер Белялов іштірак еттілер. Қырым татар халқы адындан Қырым джимат әрекетінің елбасшысы Ремзи Ильясов чықышта болынды. Мы все вместе в феврале-марте 2014 года прошли самый опаснейший период, когда не позволили противостоять на межнациональной почве. В том числе взяли и определенную ответственность за ситуацию в целом в Крыму, поделив ее с властью. Ну, вот прежде всего хотел бы поблагодарить крымско-татарское население за активное участие в референдуме, который состоялся год назад, даже чуть больше, да, мы знаем, это тоже объективные данные, что явка была у крымско-татарского населения чуть поменьше, чем в среднем по Крыму, но процент проголосовавших за воссоединение с Россией оказался даже выше, чем по Крыму в целом. Вы говорили и о тех, кто пытается дестабилизировать как-то ситуацию, особенно по крымско-татарской тематике. Но мы с вами хорошо знаем, о ком идет речь. И есть ряд людей, которые считают себя профессиональными борцами за права. Для этих людей не важно, какие это права. И не важно, чьи это права. Важно, что они борцы, и за эту борьбу они хотят получать иностранные гранты, признания и реализовывать свои амбиции, в том числе и политические амбиции. Но если они хотят реализовывать свои амбиции в другом государстве, пожалуйста, пусть они это делают. Но я с вами согласен абсолютно в том, что это не значит, что мы позволим им реализовывать свои амбиции здесь. Тем более, что эти амбиции ничего общего не имеют с интересами крымско-татарского народа и с интересами практически конкретных людей, которые здесь проживают. Вот, но тем не менее, вопрос, нужно бороться или нет за реализацию этих прав? Я вам отвечаю положительно. Нужно. В чем должна заключаться эта наша совместная работа? Потому что одно дело принять указ или закон, или постановление правительства, а другое дело добиться реализации. Не уверен, что все у нас так пойдет гладко, красиво, в
те сроки, которые мы бы хотели реализовать эти задачи. Поэтому, ну что греха таить, жизнь всегда сложнее и многообразнее любого решения, которое как бы красиво не было изложено на бумаге, но остается часто на бумаге. А мы должны добиться того, чтобы это было реализовано все в жизни. Поэтому вот эта связь с людьми, особенно с людьми на местах, с общественными организациями, такие, которые вы здесь собравшиеся все представляете, в том числе и ваша общественная организация, она вот для меня чрезвычайно важна и в высшей степени востребована. И я очень рассчитываю на то, что мы с вами будем в таком тесном, конструктивном ключе работать. Ну а вот эти попытки там дестабилизировать, я думаю, что рядовые люди в состоянии разобраться, мудрость просто им подскажет, что нельзя поощрять чьи бы то ни было амбиции, если эти амбиции ничего общего не имеют с интересами конкретных людей. Вот. А крымско-татарские проблемы используются только как инструмент для достижения этих личных амбиций. Вот это мы просто должны иметь в виду. Но мы в целом с любым человеком, кто настроен конструктивно, даже если критично настроен, но конструктивно и хочет добиваться практических результатов, будем работать, и я в частности, в том числе. Спасибо. Бұндан да ғайры құрым мұсульманларының муфтисының чықышындан соң Русия Федерациясының президенті Буюк Джума Джаминың хуруджылығы ақында да сөз үрсетті. Конечно, я думаю, что при поддержке региональных властей этот проект будет реализован. По сути, вы сейчас затронули очень важный вопрос, может быть, один из ключевых, касающиеся согласия мира между конфессиями. Bizim de mutlaka düşüncelerimizden birisi en birinci bugün benden sorarsanız ve ben eminim ki milletimizin de arz ettiği odur. Bizler 25-30 yılın içinde Slavyanlarla Müslümanların arasındaki kurduğumuz bir köprü, bağ, dostluk bir köprünü bunu anlatmaya çalıştık. İkinci mesele de Büyük Cuma Camimizin kurulması. O da yok demedi. Dedi Moskova'daki Büyük Cuma Camii'nin açılışı olacak. Neden olmasın ki Kırım'da da dedi. Mutlaka olacaktır. Бүгін Русия Федерациясының байрақ күні қайд етіле. Мескер байрам 1994 сенесінден башлап қайд етілмекте. Русия байрақ күні ресми оларақ ратлық күні сайылмаса да, әр ел бұмы нәсебетіне бағышланған бір сыра тантаналы тедбірлер, яғни чешіт акциялар, флешмоблар, концерт программалары өткерілмекте. Олардың эсас мақсадылары жемиетіні Русия байрақтың тарихы ве әмиеті ақында таныш етмектір. Кечелері Ахмеджетте Қырым жемаат әрекеті невбеттіки топлашуыны өткерді. Топлашуда бір сыра актуал мәселелер ве оларының чезілювиелары бақылып чықты. Топрақ мәселесі вереабилитация ақында справкаларын алмасы эсас мұзакере оңылған сөйлері олды. Қырым вице-спикері Ремзи Ильясов 23 жылдан белі топланылған проблемалар ақында фікір үрсетті. Бұндан да ғайры топлашуда вице-мэр Тайфук Гафаров, Русия президентінің Қырымдаки дайыми темсілжісінің меслеячісі Эскендер Белялов іштырак әттілер. Қайд әтмек кереки, ерлі сакенлер топлашуға фаал қатнаштылар. У нас около 4-4,5 тысячи крымских татар, которые сейчас в данной ситуации находятся. Они приехали до референдума, чуть после референдума и не могут получить гражданство. Второй вопрос к части – это получение справок о реабилитации. Вот если взять даже Сакский регион, подано заявление 3 тысячи, это год прошел, а получено всего справок 156 справок. Это тоже вопрос должен очень стоять остро и должен стоять обязательно остро сейчас в данной ситуации закон о языках. Шынды есебіз программамызның студиямызның мұсафыры, Қырым вице-спикері ве Қырым жемаат әрекетінің елбасшысы Ремзи Ильясов іле девам етеміз. Хош келдіңіз, Ремзи бей. Сәлем алейкум. Ремзи бей, білгеніңізге бұл афта Қырымға іш зеретінен Русия президенті Владимир Путин теші бұйырды ве әлбетте бұйық бір топлашу болып кешті. Асылда бұл топлашудан насыл тесіратыларыңыз? Кешек айтсам сізге бұл бір қарама қаршы, чүнкі bazıları bu toplaşovun manasını ve neticesini doğru anladılar. Çünkü keşek böyle bir bakkanda anda bir 10 milletin temsilcileriydi. Ondan da gayrı Tataristan'dan prezident geldi Rustam Ağamız.
башка бир Русияда чалышкан иште бул маселени баккан инсанлар. Умумен лаф эткенде миллетлерин арасын насыл вазиет ве бозулмасын деп насыл аракетлер карарлар керешти илахи уна ушаган бир тепсилер. Мен билесем бул заманеви заманда пек керек ши. Ондан соң насыл проблемалар бар айтыңызчы кыскадан. Эпсы он адам конуштулар ке. Біреулері айтты проблема доғырысында, біреулері бір шай айтмады, қол ұзаттылар, доғыры япасы деп. Ама лакин нечін тұр, бам башқа бір амдан, мұндан бір кесек лафлар, бір кесек бір уймаған бұл вазиетке асылды бұл топлашуын бағылы олмаған бір лафлар. Кенеде лекелешті, япыштырмаға тұрышалы. Бізлер қым татарлар олып, анда керчектен дозымызны бір фуал әліп бардық, учуымызды епіміз сөзге чықтық. Ама эсас істегіміз еді, шыншықта бар, мүлкін олса бір айры бір корушу фолсын. Қым татар проблемаларын доғырысында. Чүнкі ұу проблемалар чоқ, оны бір кереден айтып оламасын. Ве базы проблемаларын ачықламаға айстесен, инже бір йолларыны қыдырмаға керек, анламаға, анлатмаға керек. Мысалы, мына ветандаш ақында, мен башлағанда, мен тұрыштым анлатмаға дұрымы, вазиетін. Ве она баққап, теклифіні еттім, да? А сон, менден сон, Искендер ағамыз қошылды, айты, сіз сақынманыз. Чүнкі бір кесек лаф іштесіз, еміш, бұтын Өзбекистанда оған, бүтін дүнияда оған қым татарлар, ярын келіп, мұнда баса жақлар, мұнда ол жақ қалабалық, вазиет, ұндан да, ұнсыз да ағыр. Анализге баққанда, бір бүчік бин адам келе елда, ұл бір шиқ дүгіл деп. Ве ұндан чоқ беклемеміз біз, чүнкі керчектен де мұнда ветанымызға қайтмаға, мади тарафы да керекшті, іш керек, әвлер меселесі, бала чаға, баларын бақчасы, мектеплер, чоқ ұсуларын әзірленмей керек, дұрт сувал біз. Қатты тұрдық, қойдық. Бұзым не беттеке суалымыз, сіз чықышта бұлындыңыз, нас суалер етрафында сізің чықышыңыз? Біріншіден мен оны қол ұзаттым, чүнкі ол айты дүнияда оған вазиет, андан-мұндан санкциялар ола, бір кесек кенедішті информацион вастасынен провокациялар ола. Оно чоқ дихат етменіз, мұнда бізлер әпінізіне үрмет етеміз, әпінізіне олған шты проблемалар, біз бақарық, тыншылық олыр, шашмаламаныз деген дейін. Мен оны қол ұзаттым, сөзге, кіріш сөзге чыққанда, керчектен дөле. Базы орнек оларақ көрсеттім, сонгі конгрессын девамларда қадар лафлар іштік, біреулерге ишаналар, біреулерге ишанмалар екен. Ве мен айтым, мен разымын, ве бетті Қырымда олған, милетін олған проблеманы сізлерден, дәулетінен чежеземіз, мен разымын, ве қол сізге ұзатам, біз азырмыз чалышмаға. Біз милет оларақ мұна ветанда яшаджемыз, ветанда яшап, мұнда бізім келеджеміз, парлақ олса да мұнда ветанда олажам, бала, чаға, епіміз часылы олажамыз ветанда, милет оларақ, халық оларақ. Сон әбетті айттым, айып етмес, ләкін базы сувалер бір, біз Қырымдан чезіп оламаймыз. Сувалерің ішінде ветандашлық ақында айттық. Бұл вақтынже 4-5 бінге яқынында Қырым татарлар, 5-10 адам қоранта бар башқа милетлерден, ама 99% Қырым татарлар. Мұнда ветандашлың паспортын алып оламайлар. Мүлкін олса, бұл меселеге диққат етіңіз, ве екіншіден упрощенна процедура получения граждан дегенде, бұны да қоймай керек, ве қануға денешмеклер кіргізмеге, бізлер у денешмеклерін әзірледіқ, ве 1 сентябрьде біз Госдумаға өзіміздің лейхаларымызды, қанун лейхаларымызды әзірлеп еулайжамыз. Екіншіден, бауын весі қалар, справка реабилитация. Келіңіз мұна, сіз әміріні имзаладыңыз, указ. Русияда қанун. Бізлер де мұнда қарымларын қабыл еттіқ, Қырым субъектовый закон дегендейін, ве анда льготалар кеті. Бұл льготаны алмақ үшін адамлар пайдаланып оламайлар, ве керчектен де масқаралық ола. Келін, бұна бұл ярдым етіңіз.
Кене да у сизлерден бар, федераль органлар. Ве да да яки суваль хоштум, топырақ ақымда, мен айттым, бізлер мында, Крымда озымызын қануным алдық. Ве еки уч икуневел, мен ули айттым, біз башбақанден көріштуқ, ве ішлеріміз девамете, ве принцип оларақ біз келіштіқ, елін соңға деп, бұтын, шты, тұрған топырақларда, шты, нас айтам, поляны протез деп айтамыз. Аторған инсанларға мұтлақты топырақ айрамаға, принципі олара. Қызмет олса, шты өледі олыр, бақарық деп. Бе, тіл доғырысында, кенеді шты ішлер алып бара деп біледі пайтым, ама соңгі топлашуда, эсас оларақ қайда барадыямыз деп сувал мен қойдым. Эсас оларақ бізлер бұтын чинчик әрекетлеріні япып, мектеплерді қырым татар тілі өгіренсінлер епсі деп. Бұле бір елден кетеміз. Бұл екі пилотный проектлер япайық. Олсын Қарасу базар, мұтлақты оны деніштірмейін керек, адын асылды мен айтқанымды Максимовқа. Олсын Бақчысарай, шты. Бұл екі регионы бақайық, нас олыр. Мұтлақта вазиет денішір. Ремзибей Біргеновске бұл жұма жами ақына да сөз үрсетілді. Ве президент асылда насыл фікір үрсетті, нелер ваде етті? Жұма жами, бұйық жами ақында мүхтейміз. Ачықлады шты вазиетін, оңалатты проектлер азыр. Шыншық біз Түркеге бара жамыз, мұна бұл бір-екі афтаның ішінде, веяндан кесенке шты бір ала жамыз жевапны. Құра жасысым, құрмай жасысым. Ама қысмет олса құра жақлар деп шты бір-бір. Ишаншымыз бар, чүнкі Түркенің біз дайымы арамыз дослық. Мүлкін олса шты сіз патрона деген ши. Сіз алыңыз, бұл жәміні тез шара біз құрайық деп, көлімсеуді асылды проблем ең. Жәміні мұтлақта біз ярдым етерік, құрмаға да башқа бір еліларыны біз ершіні ачалық, қоршаларық, мұтлақта бұл жәмі құрмаға бітірмей керек. Ремзи бей, білеміз ке? Көрішіп сонында Владимир Путинге бөлі бір мирақлы әдейе алтын бешік бақшы шәтілді. Не үшін бөлі бақшы сечілді асылында? Бөлі деп айтайық. Онда чеш түрлі әфсанелер бар. Әбетті базылар айталар бұл қырым татарларын кемін ақыл бар. Малекен бұл бешік ұсловны деген дейін. Чүнке дүнияда шыншы савашлар кече. Ама бізді тұншылық. Біз бөлі келіштік, келініш бұл бір бешікні ясасындар, кешіктен дүлбер яптылар мен оғызым барысып баққанда. Ве президентіміз қолына берейік, чүнкі оның қолында бүгін тұншылық, бұнда достылық, бір ебі бір шы мұнда бізді ярамазылық ұжым етмесін деп, оның қолында Қырымын вазиеті деп. Мұнда дайыма олсын тұншылық, дайыма милет алары яқшы олсын, тек инкішаф проблемалар чезей құрайық, ешілей, мұнда Қырымда гүзел, да гүзел япайық, керчектен де еркез бізге сон Қырым насыл дүлбер, Қырымда Қырым татарлар да яшай деп, оның ветаны, еп біз білеміз. Оза айтты, біле деп баққанда, біз аңладық та, тіл үжіндан, біле, егерде оны дүнлесін, Қырым татарларын проблемасы бар. Керчектен де өле де прям аңлата, и асылда айта, мен онлайн көрешчелер бар, профессионал көрешчелер. Олар дайыма, не қадар яшы, омур бойы көрешелер. Ама проблемалар бар, и проблемаларын чезмеге, көрешмеге, у проблемаларын чезмеге, мұтлақта керек, сіз оны япыңыз деп айт. И біз разымыз, біз сізге тұрышырық, что ярдым етмеге, бұл проблемын чезмеге, у біле у проблемын. И у онлайн. Мен дайыма айтам топлашуларда. Дышта, Крымда дыш яшаған инсанлар, мәсі айтайым, бізге сұқыланалы. Чүнкі олар білелер ветананда. Доғырғы. Мен айтмайым, шты бір бекім қопайып айтамыз. Ама ләкін не қадар зорлық олса, не қадар қиын олса мұнда яшама, мұнда бір көтеклер ашады. Башларымызны ярдық, әуілерімізні құрдық. 9 жыл біз тұрыштық тек, беріңіз бізге паспортларымызды, біз де барып сечімлерді іштірақ етейік. Олды біз Украинаны қараплаймаймыз, девлету олсын, ама ләкін өзіміздің қорчалайық біз. Мұнда өзіміздің қорчаласа,
Сон біз кенді қатуға жоқ. Мында тұрып айтайық, мына біз милетміз мында. Біз халқ оларақ мында. Мына бізден де ақыл таныш, бізден де сораңыз. Бұны япмаға керек. Ана іште базылары іште сиясетмен орашып. Ортаға милетміз қойсалар мен разы болмам. Сенің позицияң олсан? Evet. Ола бер. Ама лекин сенің позицияң милетке ярамазлық, милетке кедір етсе, сен өзің позицияны өзіне қалдыр, милетіні түшінді. Мен білесен бұле япмай керек. Бізге изатларыңыз үшін чоқтан-чоқ тешкерлеріні білдіреміз. Біз үміт етеміз ке, ана ватанымызда яқшы бір шекілінде яшап, өз меденетімізіні, өз тіліміздіні, ве әбетті дініміздіні инкишаф етіп, иншалах, гүзел шекілде яшарық. Чоқ сау болыңыз сізге. Сау болыңыз. Сіз де сау болыңыз. Сау болыңыз. Біз есе яйынымызды девам етеміз. Ахмеджи шиерінде қырым татарларының топлы яшыған қасабалар соқықларында капитал тәмір ішлері башланды. Қырым жүмхүриетін башы Сергей Аксеновның эмбіріне көре, Ахмеджи шиеріні гүзел алға кетірмек ләзім. Шу жүмледен қырым татарлар топлы яшыған ерлерінде елларының вазиетті де бұ эмірге айыттыр. Ишлерінің кетішатыны көзетмек үшін бізім телевизион группамыз Акмечет ве Борчухра қасабаларына ел алды. Қырым жұмхуриетінің башы Сергей Аксенов феміріне көре Ахмеджит шиерінің гүзел алға кетірмек ләзім. Шу жүмледен қырым татар топлу яшаған қасабларында еллардың вазиеті де бұ эмірге айыттыр. Мескүр Лейха Қырымның вице-премьер назиры Руслан Бальбек ве Ахмеджит шиер мемуриетінің башы Геннадий Бахаревның незаретінде өмірге кетірілжектір. Задача одна – привести город в порядок. И вот вы видите, сейчас, начиная от улицы Залесских, где переходящий плавно улицу Акая, где практически не было дороги, объем работ этой площади от 3 до 4 миллионов рублей, и мы начинаем переходить на улицу Акая, длиной которой до 3 километров, цена ее 120 миллионов рублей, подрядная организация, которая делает проект этих работ, проекты работы сделала, мы во вторник получаем уже основную цену после экспертизы и приступаем к работе. Бүгінгі күнде Залесская соғағында кей мейданның реконструкциясы алы барыла. Сонра есе Ақая соғағының таймері башланажақ. Стараемся движение не ограничивать, не ограничивать свободу, как передвижение транспорта. Работа будет выполнена согласно графику и поставлены и вовремя, и с высоким качеством, и срок. Как говорится, на нашей улице тоже уже праздник есть. Это то, что вот наши руководители делают для народа. Очень здорово, очень хорошо сделали. Там яма такая была постоянно. Тут ходовую делал каждый год, наверное. А так очень здорово. На сегодняшний день покрытие вроде бы нормальное. Взялись нормально за эту работу, сделали хорошо. Благодарны мы, как автомобилисты, вот, от своего имени, от людей, говорю, от насельчан. Дороги хорошие сейчас. Довольно-таки прилично, скажу, сделали. Слово сказано, слово сделано. Думаю, что этого достаточно. Молодцы. Кеченлері Москва шиерінің Измайлова Исрат бақчасында спортивный ритм адлы бірінде язлық спорт фестивалі олып кешті. Русияның чешіт көшелерінден келген тақымлар осы регионыны тақдим етті. Фестивалінің эсас мақсады спорт жеттен өз білгелеріні келіштетмек. Русия Федерацияның чешіт регионлар ара достылық мұнасибетлеріні құрмақтыр. Қырымдан барып келген Эбабил тақымы біздің ярым адамызны юксек севиеде көстеріп, қырым татарларыны бұтын Русияге да бір кере танытты. Оларының тез суратлары біздің лефхамыздан. Менің тез суратларым бойле бір пек хош, мен пек бегендім. Біз үч күнде вамында Москва шерінде болындық. Әрші пек мирақлы олып кешті. Біз волейбол ойынында іштірак еттік. Бойле бір команда ойыны олды. Мен белесем бойле кебі тедбірлер бола, олар тек сағлам инсанлар үчін де гілді, да сахатлар үчін пек файдалыдыр. Үчін ке инсанлар көрушелер өз мединиетімізні тағдым етелер, ве бүтін бізні давет еткенлер, ве бұ фестивалны түшкіл еткенлерге кенедей түшікірлер білдірмек істейміз. Бұл афта Ахмеджитте Қырым мұсылманлары діни дәресінде мереметлік адлы акцияның нәтижелері шығарылды. Хайри акциясы Мұқаддес ай девамында Қырым татарлар топлы яшаған ерлерінде өткерілген еді. Хатырлатамыз ке, Болейха ағыр хаста олған балалар үшін Қырым ве Ахьяр мұсылманларының діни дәресі тарафындан тешкіл етілген еді. Умуми алғанда бұл сене акция 1,5 миллионға яқын рублені топлады. Бүгін дағытмайы қарар берілді. Әлбетте ке, хасталарымыз кешке олмасын, балларымыз хасталанмасын, ама о дерді верен де Аллахтыр, дерман верен де Аллахтыр. Ама біз бір себепчі оларак милетімізе ярдым етмейінің йолындайық, елімізден келдігі қадар ярдым етмейе чалышайық. Насында оса бүгін гене 45-48 баламыза гене бұ ярдым
elini uzattık. Onlar bugün o paralarını aldılar. İnşallah faydalı olur diye düşünmekteyim. Sağ olunuz. Allah muradınızı versin. Ne niyetleriniz olsa yetsin. Yardım ettiniz. Balayı operasyon yaptılar. Her bir şey yakışı. Allah sağlığınızı versin. Dünya durancısınız. Бөлелікні еңіміз сонына келе бұ афтанын ән мұйынды әмиетлі вақиялары бұ еді. Ратлық күлеріні сами мұйтынды кешсін. Евленізге дайыма қайырлы хабірлер келсін. Бізім телевизион группамыз сізлерден бір афтаға жасағылықлаша. Келеджек эфирлерді көрішкенде. Сауық не қалыңыз.